TMTV. Мен дүниедегі ең бәхетлі кіші, шенке туйғанша йоқладым деп айта алушы кіші шыннан да бәхетлідір. Шенке йоқы кіші тұрмышындағы ең мұхим нәрселердің бірсі. Шолай болмаса, өз ғұмыр біздің яқынша 25 жылын йоқлап ұздырыр едегіз мұсын. Хайырлы кез, дұстар. Татмыстывыда музыкаль бейкі тапшыру һәм оның алып барышысы мен Рамин Нуриев. Аңлағансыздар, бүгінгі шығарылышта жыршылар білән йоқы турында сөйләшербез. Йоқы тусын үшін кімге неше сәғат йоқларға керек? Қайсы артист гастрольләрдә йоқлай алмай? Ә кімнәр гастрольдән йоқы туйдырып қайта? Хәзер барысында сөйләрмен. Киттек. Білеугеше музыкаль бейіклі хит парады сізнің ерден білен түзілі, дұслар. Бізің рәсми сайтта ВКонтакте-дағы официал түркімізде қойсы жыршылар, хәм жырлар сізнің иқтибарының ұрақ жәнібейте шулар хит парадқа әлеген. Нәтижеде бейіклікке ерішкен жыршыларыны сіз апрель ойында татар музыкаль телеканалы TMTV премиелерін топшыру тантанасында көре аласыз. Бұйыл әлігі тамаша 21 апрельға планлаштырылған. Сізіне онда көруге бейік шат боларбыз. Әхит парадығыз білен бүгін эстраданың юзі қошы Зәйнәп Фәрхәлдинова сау болашам. Тек бір шылмыйбыз, шынки Зәйнәп ханым бейік тезден музыкаль бейіклікке әйләніп қайтыр. Көреген шоқта сені дәуге тапқыр, мен аңылаған едім барында. Зур сөйініш білен сізге музыкаль бейіклікнің яңа қатнашушысын тәғдім етем, дұстар. Иқтибар экранларға. Барсыны бұл хақта. Үтті ғымыр, ғымыр
үтті, тұрмыш юлын мен де үтті. Өткен еллар, елім бақларын, түрлесіннен, түрлесіннен енді сүтті. Лиле Хайрулина ғадетті күнге 6-7 сағат йоқлай, әмі артист тұрмышы енді. Әлгі сон гел өзгәріп тұра екен. Менім йоқыт ұя тұрған түгел белгілі вақыт йоқ. Қой вақыт аз йоқлапта йоқыт ұя, қой вақыт ұзағырақ йоқласам кересінше йоқы келе. Рульда болмаса, машинада гіл йоқлап кетен деп сөйледі жыршы. Лилияның «Шандырма» есімлі жыры бұл атнада біраз ғана асқа түшті. Жырны біргәләп тыңларға тәқдим етем. Yeah.
Білгішлер фикірінші кіші тәулігіне 8 сағат йоқларға тиеш. Елдар Ахметов әлігі кенешке туғыры қалып, күн сайын 8 сағат йоқларға тұршам. Әлігірек 5-6 сағат кіне йоқлайдым. 8 сағат йоқлай башлағаш, өзімні йоқшырақ есетен. Кәйіф та бар, тауыш та йоқшырақ шыға деп сөйләді Елдар. Әбіс есе сөзіне оның өзіне берек. Музыкаль бейті кет парадында Елдар Ахметов. Таши жанда менеп китем бие гурлерге өмір бойы сине яратырға сөз биремін шашып сиярге барлап барит өмір елғасында Yüzgene kibik bul ikimeden Mehebetten rahit taşıp dursun Ömür kızı bizge gitse de Бірге қушылдылар Балқып тұра біздің езіміз Барлап барит ғымыр елғасында Езіген кібік бұл екімеде Мәхәбәттен бәхіт ташып тұрсын Парлап барық өмір елға
Мәскәу егетләре диджей Ради һәм Марат Сафиннең йоқы турында фикерләре кызыклы булып чыкты. Егетләр кеше беренче чиратта үзе өчен яши, шуңа күрә йоқы һәр вакыт туйган булырга тиеш дип саный. Шул сәбәпле мөһим эшләрен алар йоқлары туйгач кына эшли икән. Гадәттә йоқы туйсын өчен миңа 8-9 сәгать кирәк. Азрак йоқласам, көне буе кайтып яту турында гына уйлап йөрим дип сөйләде диджей Ради. Егетләрнең ике йөрәк җыры музыкаль биеклектә катнашуын дәвам итә. Мәскәү күчтәнәше сезнең экраннарда. Кадерле балам, барынай, тәрәзәдән күзіңне алмыйсың бит, анайым. Бар берсәк тышка чык. Бар, яхшы балам, бар. Yeah.
Илмир Нағимова үшін йоқыны тудыруның иң яқшы ысулы гастроллер. Концертлардан йөргәндә иртә торасы да юк, төнлә балалар да уятмый. Шуңа күрә гастрольләрдән йоқы туя кайта дип сөйләде Илмира. Әни булга җырчыга төнлә берничә тапкыр уянырга туры килә. Гомумән алганда Илмира төнлә 5-6 сәгать йоклый. Жерші музыкаль бейкілікті әткейінің бәлекке қызы клипы білен қатнашан. Әлгі клипні TMTV Production коллективы түшірген. Әгер сізге да, достар, шәп клип керек болса, қорықмыша TMTV Production-ға мүрәжәғат етіңіз. Жилер кебек сизелмей узын.
Зинира һәм Ризат Рамазановлар шулай ук йоқларын гастрольләрдә туйдыра. Казанда шакта кызыбызны балалар бакчасына илтәм. Иртән 5-тә торып спортзалга барам. Шуңа күрә өйдә шакта йоқы җитми дип сөйләде Ризат. Җирле гаиләнең башлыгы теләсә нинди җирдә йоклый ала. Ә менә Зинирәгә йоклап китү өчен идеаль тынычлык кирәк икән. Бер пәп итеп үпкәннән клибы музыкаль биеклек өчен көрәшүен дәвам итә. Турында сорау бергәч, Айгөл Рәхимова мин бөтен җирдә дә йоклый алам. Тик уятмасыннар гына дип җавап бирде. Җырчы уятканнарын бер дә яратмый икән. Ә йоклысы туйсын өчен Айгөлгә 10-12 сәгать йокларга кирәк. Син янымда булганда җыры бу атнада 4-нче урында. Карыйбыз дуслар. Call.
Рустем Асаев йоқыға бек иқтибар бере тұран кіші. Жершінің хәлі түнлі неше сағат йоқлауынан тұра екен. Өзен яқшы хиситсен үшін Рустем әфендіге 8-9 сағат йоқы керек. Шеджерде йоқласам, йоқым туймай. Орын алыштырғаш ұзақ йоқлы алмай атам. Шоңа көрі гастролерді меніңа ауыррақ деп сөйледі жершім. TMTV Production түшірген ескеткеш клип бүгін хит парадымыздың 3-ші орында. Демек, иқтибар экранға. Қалдым мен жиде ел шатында, ойларым тек сенің хақында. Ойладым жиде қат янында, жиде ят саласың сен мені ялқыныға. Жиде ел шатында ұғалдым, жиде ел шатында ойландым. Жиде ел, жиде қат сен мина, жиде ят азғана уақылым жоймадым. Жиде ел шатында ұғалдым, жиде ел шатында ойландым. Жиде ел, жиде қат сен мина, жиде ят азғана уақылым жоймадым. Жиде қат, жиде ят, барында йоғ ісе аңлар шақ. Алай біті ярамы, ерәгім аңламы, болса да екәуләп янар шақ. Жиде йоғ шатында йоғ алдым, жиде йоғ шатында ойландым. Жиде йоғ, жиде қат сен мина, жиде ят, азғына уақылым жоймады. Жиде ел шатында бір өзім, сөзіме ялғанмай еш сөзім. Яратмайым, яратмайым, өтті дейіп қабатлайым, е Құдай жаныма бер төзім.
жиде юл шатында югалдым, жиде юл шатында уйландым. Жиде юл, жиде консин милан, жиде ят, азгына уакылым жуймадым. Жиде юл шатында югалдым, жиде юл шатында уйландым. Жиде юл, жиде консин милан, жиде ят, азгына уакылым жуймадым. Жиде юл, жиде консин милан, жиде ят, азгына уакылым жуймадым. Азгына уакылым жуймадым. Я худой, жаныма бир түзім. Филис Кахиров йоқының жыршы кіші үшін бейік мүхим болуын белгілі бұзды. Жыршылар үшін йоқы айыруша керек, шынки ол тауышқа тәсір етем. Әгер йоқы туймаса, сәхнеге шығырлық кәйефті тауыш табылмайын. Өзім кеш білен ертерек ятырға тұрышам. Жыршы болдым, йоқы керек деп күннәр бұй йықлап ятып табылмай деп сейләді Филис. Бүгін жыршы музыкал бейіклікнің екінші басқышында. Қарайбыз. Yürüyorum.
ярме, жардела юатарма, она тися. Татар эстрадасының легендасы Хәмдүнә Тимерғалиева хит-парадыбызның астын үскә кетерді десек те ялғыш болмас. Хөрмәтле жыршыбыз хит-парадқа 2 атна әлек кенә қошылына қарамастан, бүгін инде ул бірінші орында. Хәмдүнә ханымны құтлыйбыз һәм сүзіне аңа беребіз. Музыкаль бейікліктің абсолют лидері сізнің экранларда. Балбалар не кылы таңнарда
Мене шулай, дослар, хушлашу мизгеллері де келіп жетті. Сізнің білі музыкал бейіклі хит-парадында мен Рамиль Нуриев болдым. Йокларығыз хәр уақыт тыныш болсын деген тілекті, бүгінгі сізнің білі сау болашам. Пока! Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр «Мейкап Ателье» – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр «Мейкап Ателье» –